Білімнің бүгіні мен ертеңі Шымкент қалалық оқушылар сарайында өткен акция осылай аталды. Шараның мақсаты білімді мәдени, ғылыми дауымен ұштастырып, оқушылар бойындағы патриоттық сезімді ояту. Бүгінгі акцияға қала мектептерінің оқушылары өздері жасаған ғылыми жобаларын әкеліп көрсетті. Біреуі табиғи энергияны тиімді пайдалану жолдарын зерделеген. Южный Кореяға жарысқа барған болатынмын. Мен ол жерде жүлделі үшінші орынға ие болдым. Мен ол жерде физика пәнінен основа современной энергетики тақырыбында ағылшынша жұмысымды қорғап келдім. Ол жерде жұмыс қиын болды. Екіншісі, қоқыс қалдықтарын қайта өңдеу жайын ойланыпты. Мұнда тіпті бастауыш сыныптары да өз зерттеулерінің қорытындысымен келген. Аружан Ибадулла 3-ші сынып оқушысы. Өзін тума солақай деп есептейді, сондықтан солақайлар туралы зерттеу жүргізген. Өзімнің білім алып жатқан мектеп гимназияның бастауыш сыныптарының арасында 70 оқушы солақай екен анықтадым. Олардың ішінде өзімнің сыныбымнан 8 оқушы солақай. Мамандармен кездестім. Мәселен, невропатолог, психолог имамдармен кездестім. Пікіріне қанық болдым. Тарихтағы танымал солақайларды таныдым. Шымкент қаласының 126 мектебі толықтай интерактивті тақтамен, интернетпен қамтамасыз етілген. Заманауи жабдықтар мен қажеттіліктер жеткілікті деңгейде, оқушылардың сапалы білім алуы үшін барлық жағдай жасалған. Өткен оқу жылында облыс деңгейде ғылыми жоба жарысында 20 оқушы жүлделі орын иеленсе, биылғы оқу жылында 23 оқушы жеңіске жетті. Республикалық деңгейде 2013-2014 оқу жылында 7 оқушы, ал 2014-2015 оқу жылында 15 оқушы, 31 оқушы халықаралық деңгейде түрлі дәрежеде байқауларда жүлделі орындарды иеленді. Қазақстандық білім бәсекеге қабілетті. Мұны былтыр халықаралық олимпиадаларда жүлде алған 21 оқушы дәлелдеп қайтты. Ал бүгінгі ұстаздардың мақсаты жас ұрпақты тұлға ретінде дамыту. Шараға жиналғандар осыны оқыған, осы жолда ізденген. Нұрмахан Кенжехан, Әли Мәлік, Қанат Ноғайбаев, оңтүстік ақпарат.